Бірінші шілдеден бастап өңірде еңбек мобильділігі орталығы құрылады. Ал халықты жұмыспен қамту мансап орталығы болып өзгертіледі. Мұндағы басты мақсат қызмет көрсету жүйесін одан әрі жандандыру. Жұмыспен қамту саласындағы барлық қызметтерді толық цифрландыру. Бүгінде ел тұрғындарының шамамен 77%-дан астамы электронды еңбек биржасын пайдаланады. Енді аталған межені 100%-ға жеткізу мақсатында өзге де қызметтер электронды түрде жүзеге асады. Әрі ол үшін қала мен 12 ауданда мансап орталықтары жұмыс істейді. Еңбек нарығындағы бос жұмыстар орындарына жұмыссыздарды орналастыру, регионалдық карталарды орындау, одан бөлек халықтық жобалардың бәрін орындау барысында тек қана жұмыспен қамту мәселелеріне қатысты барлығы толайым сол мобильді орталықтың құзыретінде болады. Одан бөлек қазіргі таңда біздер біраз жұмыстарды бастап атқарып кеттік. Мансап орталығы бізде осы Некрасов көшесі 112-ші үйді ғимаратта орналасатын болады. Барлығы егов портал арқылы және интернет арқылы барлық жұмыстармен осы орталық айналысатын болады. Мобильді орталықтардың негізгі жаңа функциялары азаматтардың жұмысқа орналасуы мен құжат дайындауын жеңілдету, тұрғындарды алаңдатқан көші-қон мәселесін оңтайлы шешу, сондай-ақ азаматтарды көшіру бағдарламаларын өңірлік деңгейде үйлестіру сияқты бірқатар әлеуметтік қызметтер қолжетімді болады. Ең бастысы еңбек нарығындағы барлық сұраныстарды қамтамасыз ету мәселесі. Одан бөлек барлық бағдарламалар интеграцияланған. Яғни қандай да бір жұмыс іздеушіге, жұмыс берушіге, я болмаса көші-қон мәселесі болса, еңбек нарығында сұраныстар болса, осы мобильді орталықта бәрі шоғырланып, базада көрініп тұрады. Мамандар әрі қарай жұмыс жүргізуіне мүмкіндіктер бар. Бұл трансформация жұмыспен қамту қызметін жүйелі түрде қайта құруға, жұмыс сапасын арттыруға бағытталған. Сондай-ақ алда жаңа орталықта қызмет ететін мамандар 12-ші және 14-ші маусым аралығында оқыту семинарынан өтіп дайындығын пысықтады. Нұрболат Қуантайұлы, Досжан Жасланов, Ақтөбе телеарнасы.